Бүгінгі өнер хроникасы бағдарламасынан көретіндеріңіз. Танымал рэпер Ықылас Тұрсынбек әріптестеріне қандай баға береді? Қазақ рэперлерінің айтатыным, тауарды шығару жеткіліксіз. Оның упаковкасы болу керек. Рэпердің өзінің бір стилі болу керек. Мәди Тоқтарұлы қазақ рэперлерінің әлемдік деңгейге шықпай жүргеніне кімді кінәлайды? Бір нәрсені шын жүректен жасамаймыз. Көбінесе сондай еріншектік және де тип қашу. Мен өзімде де бар ондай. Одан бөлек қазақ рэперлары ізденбейді көбінесе. Труман лақабатымен танылған Мәди Сахабаевтың сахнадағы қарсыластарына көзқарасы өзгерді ме? Өстік қой, кезеңнен өтіп кеттік, ол уақыттан өтіп кеттік. Қазір барлығы енді достық қарым-қатынастамыз шыны керек. Қазақ рэпінің болашағы қандай? Қазақ тілі француз тілі сияқты әдемі. Оны әлбетте тыңдайтын болады басқа адамдарды. Жеткізу үшін сапалы клип түсіру керек. Толығырақ бірер секундтан соң. Балақай, әбден сен ұятқа қалмай, уақытыңды құртпай, рэп оқуды тастасай. Я, не деген сұмдық, не деген масқарай, сәбилер секіреді, бесіктен белі шықпай. Рэп сөзі латын тілінен аударғанда тарсыл, дыбыс, айту және әңгімелесу деген мағынаны білдіреді. Тарқатып айтар болсақ, ритм мен поэтри, яғни ырғақ және поэзия деген тіркестерден қысқартып алынған. Рэп тарихы сонау 70-ші жылдардан бастау алады. Алғашында жатқа айтылатын бұл өнер түрі жай ғана қарапайым шумақтардан ғана құралса, 80-ші жылдары бұл музыка жанрына сипаттама жасау үшін хип-хоп деген термин беріледі. Содан бастап рэптің өз тарихы мен мәдениеті қалыптаса бастады. 90-ші жылдары рэп жанры үшін жұлдызды шақтар болды. Өйткені рэп термині барша әлемге танылып, музыка саласында өзіндік статусқа ие болды. Көбінесе жас өнер сүйер жандар қызығушылық білдірді. Әлемге әйгілі болған рэп жанры қазақ сахнасынан да қалыс қалмады. Құрамындағы өлең шумақтар аса күрделі емес рэп әндері халық арасында тез жатталды. Отандық өнер сахнасында ырғақты сақтай отырып, жыр шумақтарымен көңілді қошын келтіріп, жүрген өнерпаздарда аз емес. Бірақ көкейде жүрген бір сауал бар. Қазір рэп өнері кью-поптың тасасында қалмады ма? Қазақ сахнасындағы рэптің бүгіні мен болашағы қандай? Осы тақырып төңірегінде әңгіме өрбітетін боламыз. Әңгімеміздің әлқиссасын белгілі рэпер, көптеген рэп сайыстарды ұйымдастырып жүрген Ықылас Тұрсынбектен бастадық. Мәселен, қазіргі уақытта рэпті кешегі жыр терминің, айтыстың заманауи жалғасы деп қарайтындар бар. Ал Ықылас мырза бұған не дер екен? Жоқ, ол мүлдем олай емес. Олай емес, себебі айтыс бұл енді қазақтың көнеден келе жатқан ұлттық мұрасы. Біз айтыстың бағанағы жалғасы деп айту ол ұят болады біз үшін. Біз айтыстың жалғасы емес, біз тек мүмкін айтысқа ұқсатқан бір жаңаша форматтағы айтыс болар. Бірақ айтыс ол қалады. Айтыс ол бөлек, айтыс кезінде де болған, айтыс түркі елдерінің барлығында бар, мысалы түріктерде де бар, әзербайжандарда да бар, айтыс барлығында, осы бар барлығында. Бірақ дей тұрғанмен бұл айтыс сол күнде қалу керек. Оның бір негізіне, бағанағы ішіне бір нәрселер қосып, өзгертіп, бағанағы ондай жасамау керек. Айтыс болып қалу керек. Бірақ тыңдармандар азайып бара жатқан өтірік емес айтысты. Осылай деген өнер иесі қазіргі жастар айтыстан гөрі рэп тыңдағанды ұнатады. Сол себепті қазақ рэпін тыңдаушылардың аудиториясын кеңейту мақсатында түрлі жобалар ұйымдастырылып жүргенін алға тартты. Қазір жастар айтыс көрмейді. Жастар айтыс тыңдамайды. Үйде де бағанағы теледидарды да көп көрмейміз. YouTube-тан қарайтын болсақ та көрілімдер көп емес. Сол көретін шын мәнінде қазақ тіліне жан ашитын, мүмкін қазақтың ұлттық мұраларына бір сусындағысы келген адам көреді, немесе үлкен кісілер көреді. Ал жастардың қазір тыңдайтыны рэп. Олар мысалы қазір егер біз оларды қазақша рэпке бітіп баурап алмасақ өзімізге, қазақша рэп тыңдаңдар демесек, оларға бәрібір, олар орысша рэп тыңдай береді. Үйде бағанағы жейтін манты болмаса, басқа тамақ жей береді деген секілді ғой, яғни беш бармақ болмаса, ол бризоль жей береді деген секілді, яғни потому что тыңдау керек адамға бір нәрсе. Ол өзінің сондай бір белгілі бір этаптан өткізу керек. Сол этапта оған қазақша контент бермесең, ол орысша контент көреді. Орысша контент болмаса, ағылшынша контент көреді. Жас болса да қазақ рэп әлемінде бас болып жүрген азамат сөз арасында әріптестеріне кеңес беріп өтті. Дарынды адам ауылда болмасын, қайда болсын, ол жарып шығады. Бір жерден жарып шығады да ол. Ал енді ол егер өзінің тауарын шығарып қана, ол егер дұрыстап бағанағы сатылым көздеріне дұрыс сатылымын ойламаса, ол сол күйде қалады. Бұдан жай ғана тауарды шығару жеткіліксіз. Мен қазақ рэперлерінің айтатыным, тауарды шығару жеткіліксіз. Оның упаковкасы болу керек. Рэпердің өзінің бір стилі болу керек. Оның оқу бағанағы оқу шеберлігі болу керек. Тіпті сұхбат алғанда да екі сөздің басын құрай алмай тұрса, ол да дұрыс емес.
Яғни адам толыққанды универсал болу керек. Сол кезде қана егер ертең оның инстаграмы дұрыс болып тұрса, немесе бағанағы клиптары әдемі түсірілген болса, халық ақырындап, ақырындап соны қабылдай бастайды. Медиа сауаттылық болу керек, иә. Ал ол біздің рэперлерде ол жоқ, олар ойлайды қазір: "Эй, йоу, мен өз оқып тастаймын, короче, мен жүріп тастаймын" дейді да, мысалға ол өтпейді. Біраз сауатты болу керек, 21-ші ғасыр айналаға қарау керек қой, не болып жатыр? Кімдер не істеп жатыр деп. Бүйтіп жан-жағына қараса ойланады, а, мен бұлай жасау керек пе екен ғой, бұлай істеу керек екен ғой деген секілді. Бірақ дей тұрғанмен дамимын деген адамға ешқандай шектеу жоқ қазіргі сәтте. Қарапайым отбасыдан бұл болған барлер одыстық жаңалаудай. Дұрыстықтың дағын бұл бас қосым, Астана мен Шымкенттен алғын досым. Жаңа өн жаңа жазу міне осы, көтерейік Шымкент үшін хане досым. Дұрыстықтың дағын бұл бас қосым, Астана мен Шымкенттен алғын досым. Жаңа өн жаңа жазу міне осы, көтерейік Астана үшін хане досым. Негізінен өнерде шекара жоқ. Рэп өнері ақшыта 1970 жылдары пайда болды десек, Қазақстан тәуелсіздік алған жылдардан кейін бұл бағыттың бізге келмеуі мүмкін емес еді. Расында тақырыпты таразылай, сараптама жасай келе, Қазақстандағы қазақ тілдегі рэптің алғаш рет 1992 жылы Қызылорда қаласында өткен Жас қанат байқауында Талап Тотаев атты азаматтың алғаш рет орындағанына көзіміз жетті. Талап Тотаев бұл күнде Қызылорда облысындағы Манап Көкенов атындағы мәдениет үйіндегі шығармашылық бөлімді басқарады екен. Бақ өкілдеріне берген сұхбатында: "Жас кезімде өзімді рэпер ретінде насихаттадым. Мен алғаш рет рэп оқығанда қоғам қабылдай алмады. Өнеріме қарсы болып, маған қатты ұрысқан адамдар да болды. Сондықтан қарапайым әндер айтуға тура келді" деген екен. Иә, расында талай таланттардың әртүрлі себептермен діттеген жолдан тайқып жататыны жасырын емес. Осы орайда қазақ рэперлерінің әлемдік деңгейге шықпай жүргені бұл да бір себеп емес пе деген сауал туындайды. Мадок есімді лақап атымен танымал болған Мәди Тоқтарұлының бұл мәселеге қарасты өз айтары бар. Қазақ десең өзіңе тиеді ғой, бірақ біздің қазақтарда сондай нәрсе бар да. Ешқандай бірісті қазақ прям шын жүректен істемейді екенші, байқасаңыз. Бізде мысалға вот рэперлар бар, жастары енді 30-ға келді, 30-дан асып бара жатыр. Бірақ жас рэпер, сол рэперді, ну, рэпте жүр ғой, ойында бар, иә, сол рэп гейм дейміз ғой, рэп гейм де бар. Бірақ оны батылға шақырса, ол рэпер шықпайды. Неге? Неге? Ол айтады: "Мен ардагер рэпермін, асарымды асадым, ойбай, мен жасарым жасадым, мен 30-дан астым" дейді. Бірақ сен рэп ойындасың ғой, сен кез келген сәтте сондай вызовты қабылдау керексің. Бір нәрсені шын жүректен жасамаймыз. Көбінесе сондай еріншектік және де тип қашу. Мен өзімде де бар ондай. Одан бөлек қазақ рэперлары ізденбейді көбінесе. Дабылдарың мен үшін мәзір, түрің ерке жел ойындағы сұрпаяр. Негізі матон баяғыды өлкенім сиретінде. Қаз көз алдымда көріп тұрым оның елесін. Трайк соңғы шыққан 2018-де датқа жайғанда көріну үшін келесің. Ал Смитти лақап атымен танылған белгілі рэпер Алмас Құмарбеков қазақ сахнасындағы рэп өнерінің кенделеп тұрғанына қаржылай қолдаушылардың жоқтығы себеп екендігін айтты. Менің ойымша бұл жерде бағанағы айтып кеткен қолдау аз. Мысалы, бағана продюсерлер, демеушілер бұл біздің өнер саламызға жақсылап ақша салса, мысалы, өте сапалы деңгейде клип түсіретін болсақ, әлемдік деңгейде ату керек деп ойлаймын. Өте сапалы және қазақ тілі, француз тілі сияқты әдемі. Оны әлбетте тыңдайтын болады басқа адамдарды. Бірақ соны сапалы етіп жеткізу үшін сапалы клип түсіру керек. А ол тағы да продюсер мен демеушілер талап етеді. Кемшілік тұстары ол жаңағы әр рэперлардың өздерінің жаңағы медиаға деген жаңағы жеке брендингке деген нелері инвестиция жасамауы. Сол проблема деп ойлаймын. Көптеген оған үлгілер бар, мысалға қазіргі жас рэперлер, мысалға көп қой. Кисло Сладкий Боно деген жігіттер бар. Олардың өздері қазір кәдімгідей неше түрлі коллабтар жасап, неше түрлі әндер шығарып, мысалға қазақ тілді рэп пен орыс тілді кішкене араластырды, бірақ сонда да СНГ-де қазір олардың өлеңдерін шыны керек тыңдайды да. Оның өзі бір продвижение да, бір даму. Сондықтан мен қазақ тілді рэптің болашағына сенемін. Тек қана қазақ тілді оқитын рэперлер дамуынан үлгі алып, солар сияқты
өздерінде дамыса деген бір үміт бар. Жыландай шақтым, үміт уланған сияқты ғой. Өкініш борандай соқты ма, жүрегі тоңғандай сияқты ғой. Тағдыр қатал болған ба не, сонша мұны қиратты ғой. Оны мен қатал боп танысып алғашқы махаббат аямапты ғой. Қалмады өткендегі үміттен, кенеттен шашылып бүгін өліп біткен. Шын сүйгені кетті сүйгенімен, серігі бір жолы басқа өзгеменен. Қалмады бір үзім түзімнен де, жүрегі жыларын сезінгенде. Ызадан жұмылды жұдырығы, енді қайда мен сені алмаймын сезімге деп. Таяқтың екі ұшы бар дегенде екінші жақтан қарап көрсек, қаржыдан гөрі рэп бағытында жүрген азаматтардың тәжірибесі, білімінің аздығы аталған мәселеге себеп деп ойламайсыз ба? Бұл сұрақ кішкене ренжітеді ке адамды? Жоқ. Ендеше біздің сахнадағы рэп өнерінің бір орында тұралап қалуына не себеп болып тұр деп ойлайсыз? Әлде орындаушылар тыңдарман көңілінен шыға алмай жүр ме? Ол түсінді де сол нәрсе өтетін. Мысалға мен бір түсінгенім, қанша еңбектеніп мәтін жазасың, әдеби тілдерді, сөздерді қолданып, ол өтпейді де, ал бірақ араластырып тілдерді, немесе екі әріптің басын қосамай бір жынды нәрсе айтасың, солар өтіп кетеді, солар атып кетеді. Сонда тыңдарманға, тыңдаушыға сол керек болып тұр ғой. Және де ол үшін орындаушыны, сол жас орындаушыны оған айыптауға болмайды деп ойлаймын. Тыңдаушы талабына сай істеп жатыр да олар. Еңбегі тең емес, сынақтан да кеш өту емес. Бәріне керегі хайп маңызды емес. Маңызды тыңдармандар, фандарға толы дала. Маңызды сендерді тербету, маңызды сахна. Ай, Джордан әй, кеші уайымды майтыр. Дәйім білесі фреш, ақша келіп кет. Шөпелемес, өртен өртеш, бұл біздің кеш өмір. Шешбеш, бұл баянның қыздары, давай жолдарына кет. Назар аударып қарасақ, ең алғашқы дыбыс студиясында жазылған қазақ тіліндегі рэп 2002-2003 жылдары шыққан екен. Алғашында бұқаралық ақпарат құралдары бұл бағытты бәлсінбей, барынша ысырып тастауға тырысты. Өйткені 2000-ші жылдардың басындағы сандырақ рэпті тыңдау мүмкін емес еді. Уақыт өте, қазақ рэпінің көкжиегі кеңейіп, көсегесі көгергендей болды. Яғни MC-лер, рэперлер, хип-хоп жанашырлары, альбомдар, лейбл, рэп порталдар, форумдар және батылдар пайда болды. Атап айтсақ, бұның барлығы қазақ тілінде жүзеге асты. Демек, қазақ жастарының қызығушылығы біршама артты. Олар рэптен өздерінің аяқ алысын біліп, жүрек қағысын сезгісі келді. Қазір Old School деген атқа ие ардагер рэперлерге ДМХ, Жақау, Шохан, бертін келе 2014 жылға дейін еңбек еткен Аш Қазақ Production лейблінің мүшелері Джихад отбасы, Диди, Тарлан, Мұңайтар кірсе, одан кейінгі рэпті эстрада бақытымен ұштастырған Ерболат Құдайбергеновтің еңбегі бір төбе. Алғашында жер-жерге, ру-руға бөлініп, дистер, яғни заманауи айтыстардың, тартыстардың болғанын жоққа шығара алмаймыз. Рэперлердің арасында қарсыластықтың болғаны рас па? Мұның сырын Труман атымен танылған Мәди Сақыбаевтан сұраған едік. Енді оны айта беретін болсаң, өзінің ұзын оқиғасы бар оныңша. Енді басында, былай қысқада нұсқа айтайын, басында келіспеушіліктер болды. Ал қазір енді оның барлығы ұмытып кетті деп ойлаймын. Енді оған бір өнер ретінде, жағы бір қызық оқиға ретінде қарайды да. Енді өстік қой, ол кезеңнен өтіп кеттік, ол уақыттан өтіп кеттік. Қазір барлығы енді достық қарым қатынастамыз шыны керек. Енді барлығы 100% емес, 50%-дан жоғары адамдармен уже достасып алдық шыны керек. Мысалға мен бұрында айтысып, сөйтіп сөз таласып жүрген жігіттермен қазір біз араласып тұрамыз шыны керек. Неде Instagram-да арасында қалайсың деп бір-бірімізбен не болып жатыр деп. Эй, жасай бер тұрар қонды хардкорды. Хип-хоперлер бір кездері тіл мен тілді дамытуға үлес қосты деп анық айта аламыз. Олар туындыларында жастардың намысын қайрап, бабалар рухын жоғалтпауға үндеді. Қазақ жастары болып жұдырықтай жұмылуға шақырды. Сөзіміз жалаң болмас үшін мына жолдарға үңіліп көрейік. Қолымды көтер, мен сарбаз.
қатардағы жауынгер, ұлы дала баласы таспен таумерді. Кью-поп жанрында еңбек етіп жүрген азаматтарды көріп жүрміз. Кью-поп Азия халқына генезистік тұрғыда жақын болғандықтан елімізде жоғарғы деңгейде танымалдылыққа жетті. Көптеген рэперлеріміздің кью-попқа ауысып кетіп жатқандығын байқап жүрміз. Бұл қазақ рэпіне кері әсерін тигізуі мүмкін бе? Жалпы қазақ сахнасындағы рэп өнерінің болашағы бар ма? Иә, өйткені олар ауысып жатыр, себебі соштан олар пайда көріп отыр. Бұл вокалды элементпен кью-поп дегеніміз, вокалды элементпен рэпті бірге қосып, олар солай болсын рэпті көрсете алады және одан пайда таба алады, сондықтан кетіп жатыр. А егер ол қазір біз сияқты таза кью-попты араластырмай таза рэп жасайтын болса, өкінішке орай ол ондай табыс көзін көрмес еді. Үш вокалист, екі рэпер рэпін де тыңдатқызып жатыр вокал арқылы және табыс көзі бар. Ал өзіңіз ше, осы екі бағытты қосып синтез жасауға қалай қарайсыз? Өз басым, мысалы, осы білу керек, хореография сол жақтың бәрін білу керексің, өкінші орай ол мен кемес. Мәди Сахабаев болса, рэп пен кью-поп бағытын қосып, тәжірибе жасаудан тартынбайтындығын білдірді. Мен өзім қарсы емеспін негізі. Ондай жаңдай микс болсын, жаңдай эксперименттер болған. Мен өзім эксперимент жасаған жақсы көремін де. Сондықтан мен ондай не бағыттарға қарсы емеспін. Енді кью-попқа келетін болсақ, кью-попқа нейтралына қараймын шыны керек. Айналан дейді қазір кейіп тұр. Қырмын қаз күнде өнер жіптірмейді сақтына бір мені үйінде. Бірақ мен қазір кешке қызыма бар оған сен неге екенін біз қазақша рэптің болашағын айтып алашақпын болғанда Мадок бұдан соң қазақ тілінде рэп туындылар болмайтындығын алға тартты. Қазақ рэп дегенде мен өзім просто былай не деп қараймын бір. Субжанр сияқты қараймыш. Мен Қазақстандағы рэп деп бөлек қараймын. Это орыс тілінде жасайды, Иван орысша қазақша араластырып, шала қазақша жасайды, бәрін қазақстандық рэп. Қазақстанда рэп бар, рэп Қазақстанда өлмейді ешқашан. Рэп бар Қазақстанда. Бірақ именно қазақ рэп, трушный сондай нағыз қазақ рэп кезінде болғандай, ондай уже болмайды. Сол себепті де мен оны өліп қалды деп айтамын. А рэп Қазақстанда ол әрқашанда болады. Маңызды емес бұл жерде. Орыс тілде болсын, қазақ тілде араластырып жіберсін, ол рэп болады. Мен ойлаймын, что вот бұрын біз неге қазақ тілінде оқып бастадық рэп? Себебі 2009-шы сол жылдары жүрегімізде бір патриотизм болды шыны керек бір. Сондай патриотизм. И сол 2009-шы жылдары жатаспасам ондай сондай бір тілге қатты көңіл бөлінген жыл болатын. Неше түрлі лозунгтар болатын. Осындай қазақша сөйле, қазақ-қазақпен қазақша сөйлесін деп сол кезде есімде. Мен тұратын жерде ұйғыр ұлтты халық көп тұрады. Сол кезде сол ұйғыр ұлтты халықтар да қазақ тілін оқуды бастап кеткен болатын. Керек деп. Солар көп басқа ұлт өкілдері де қазақ тілін оқуды бастап кеткен болатын. И сол кезде біз шынымен де о қазақ тілі қазақ тілінде рэп жасайық деп кәдімгідей рухтанып, сол лозунгтардан рухтанып жақсы жұмыс болды негізі. Сол лозунгтар қазақ тілінде сөйле рухтанып кеттік и прям қазақша бәрін бастадық. И сөйтіп келе жатты да бәрі прям қазақ-қазақ. И сол кезде тректерді де қазір қайтадан тыңдап есіме аламын ғой, ностальгировать етіп. И сол кезде көп тректе біз сондай қазақ деген сөзді қолданады екенбіз. Әр тректе минимум 2-3 рет кездеседі екен сондай. Қазақ, қазақ үшін, қазақша деген. Ал соңғы крайний тректерімізде қазақ деген сөз мүлдем жоқ екен бізде. Қазақша, қазақ деген сөз жоқ екен вообще. Өйткені неге? Сөйтіп келе жатты да патриотизм. Небір кезде сол тіл, сол мәселесі ары қарай әкетілмей сол қалыпта қалып кетті что-то. Соған байланысты деп ойлаймын. Қайтадан сол бұрын қалыпқа түсіп кеттік. Орысша, қазақша. Көптеген рэперлеріміздің осы өнер жолында соңына дейін бармай аяқсыз қалдырып кететіндігін көзбен көріп жүрміз. Мүмкін өзің сүйген салаға соңына дейін адал қызмет еткен дұрыс шығар. Қалай ойлайсыз? Дұрыс айтылған сөз, әрине. Бірақ оған не керек? Маған команда керек. Сол бағанағы сияқты біз де жиналамыз, кішігірім жоспар құрастырамыз, келешекте былай жасаймыз деп. Бірақ қайтып сөніп қала береді, жарты жылға ұмытылып кетеді бұл заттар. Солай-солай уақыт өтіп жатыр. Негізі иә, дұрыс емес болды бұл аяқ жасалмағаны. Басын бастап мәтіндерімізде талай айтатынбыз, біз мәңгілікке там
мәңгілікке қаламыз деген сияқты, мәңгілік осы ойындамыз деген сияқты айтатынымызды. Енді қарап отырсаң, 2 жыл бойы өтіпті рэпке жолымағаныма. Бұл өте өкінішті. Енді мен әріптестерім естіп отырса, қайтып құралып, жиналып, қайта бастайық десе, мен дайым. Сонымен қатар Алмас Мырза көптен бері ойында жүрген мәселені қозғап өтті. Мен жалпы монетизацияға қатты жатылған адаммын. Әр нәрсе монетизация болған дұрыс. Мен кезінде анау ПХС кассеталар сатылатын еді ғой базарларда, пиратты нұсқалар. Сол кезде қарсы едім. Мен түсінбейтінен оны режиссерлер ақша шығарып түсірді, және олар одан пайда көрмейді, басқа таратушылар, басқа біреулер қалтасына салып жатыр. Және ол өте сапасыз видеолары болатын, мысалы кинолардың бәрі аудармасымен қоса. Сол сияқты мысалға анау қазір музыка тыңдайтын сервистер бар ғой, аттарын атамай қояйын. Мысалы кірсең, айына осылай жазылуға болады ақшаға дейді. Ол дұрыс, сен авторға ақша төлеп жатсың 1000 теңге айына, сен кредитке 50,000 төлеп жатсың мысалы. Ол сол сөйтіп берген сайын ол бізге түседі да, ол ақша. Ол түскенде 0.15 бір тиын түседі кішкентай ғана, бір тыңдағаны. Мысалы да, мен ойымша әр нәрсе бағалана білу керек. Тіпті біреу сурет салса да, ол суретін ол сату керек. Сен интернеттен скачай, сохранить емес. Таза еңбек я бағалану керек. Лицензия жасасында, лицензиялық тауарлар. Солай сатылса, егер бәлкім бізді жалғастыра беретін бе едік. Бірақ бәрі интернетке отырады да скачать бесплатно дейді. Сондай стереотипті кетіру керек. Америкада кезгеген нәрсеге, оларда баяғыда 2003 жылдан бері бар подписка деген музыкаға, iTunes-тар арқылы мысалы. Бізде ондай нәрсені білмейді. Қойшы, мен музыка үшін ақша төлеймін ба деген бір жаман қарайды да. Мысалы мен бір кино көргім келсе 1500 теңгеге бір кино аламын. Лицензионный прокатқа аламын да, көремін. Одан кейін 10 сағаттан кейін өшіп қала ма, бір әлесі бар. Бірақ мен тап-таза HD форматта көріп отырмын. Және авторға рахметімді айтып отырмын соны түсірген үшін. Мысалы, я ол қайтып келеді ғой, ақша. Бұл өмір сондай бумерангпен өзі орналасқанда, бір нәрсеге сен жұмсайсың, саған әлбетте ол қайтып келеді ғой. Монетизация жасасын. Иә, кешегі жыраулардың дәстүрі ұлттық болмысты жоғалтқан емес. Өйткені ол біздің тарихымыз, ұлттық еншіміз, біздің ұлттық поэзиямыз, әдебиетіміз. Бірақ қоғам қалауы басқаша болса, оның да арқына жығылуға тура келетін жағдайлар болады. Қалай көну керек? Ұлттық нақышты бұрауына келтіріп, рэпті қазақ тілінде сөйлету керек пе? Қай саланы алсақ та қоғам ешқашан бір орында тұралап қалған емес. Түпкі тарихынан зерделесек, 2008 бен 2013 жылдар аралығында қазақ рэпінің шырқау кезеңі болғандығын аңғарамыз. Біз шетелден келген әлем өнеріндегі рэп жанрын өз тілімізге бейімдеу арқылы қаншама халықтың қазақ тілін үйренуіне септігімізді тигіздік. Қазақ тілінің барында қазақ рэпінің болашағы зор екендігіне күмән келтірмейміз.